Арнайы кітапханамызда құқық бұзушылық пен қылмыстың алдын алу мақсатында сыбайлас жемқорлық және қоғам атты тұрақты кітап көрмесі және ай сайын сыбайластық жемқорлықпен күрес туралы іс-шаралар өткізілуде. Сыбайлас жемқорлықпен күресу Қазақстанның бүгінгі күнгі күрделі мәселесі болып отыр. Үлкен әлеуметтік қасірет болып табылатын ол саяси даму тұрғысынан бір-біріне ұқсамайтын әлемдегі барлық елдердің қай-қайсысын да қатты алаңдататыны анық. Сыбайлас жемқорлық бұл ғаламдық мәселе. Одан әлемнің бірде-бір мемлекеті, бірде-бір саяси жүйе, бірде-бір саяси тәртіп қорғалған емес. Сондықтан бұл індетке бірлесе қарсы тұруымыз керек. Сыбайлас жемқорлық деген түсінік параға сатып алу, коррупция деген латын сөзінен шыққан. Өкінішке орай барлық әлем елдері сияқты сыбайлас жемқорлық Қазақстан Республикасында да айналып өткен жоқ. Қылмыстың бұл түрінің біздің қоғамымыздың да барлық саласына тамыр жайып кеткені жасырын емес. Ең қауіптісі ол білім беру, медицина сияқты ізгілікті салалардан бастап құқық қорғау органдарына дейін бой көрсетіп жүр. Сондықтан әрқашан адамдық жақсы қасиеттерді сақтап, мақсатты нәтижелерге жету үшін өз мүмкіншіліктерімізді пайдалануға тырысайық.